Қалайсыздар достар, мына ручной қолмен айналдыратын мясорубка, мясорубка қолмен айналдыратын. Бір қолмен айналдырып жалығады, айналдырғысы келмейді, баласы қашады, үйтеді, өзі айналдырады. Бір лайфхак көрсетейін. Мына болтын шешеміз. Шешіп алып тастадық, ручкасын алып тастадық. Мынаны столға орнатамыз. Осылай орнатамыз. Электрический мясорубканы аңсап жүрген әйелдерге мынандай ручной мясорубкаларың болса, мынандай болт сатып аласыңдар, мынандай болт тауып аласыңдар ма бір жерде, мынаған тартасыңдар. Болт. Былай тартасыңдар, болды. Батареяшный шуруповерттарың бар ма? Үйде мынандай 10 насадкамен, мына үйде стройка аламын істейсің, плюс мына мясорубкаңды насадканы аласында, етің саласында малая бұрып қойып қоясың, айналдыра бересің. Жандар ба? Алып тастайсыңдар, арға үйің жұмысын істей бересіңдер, мясорубкаң тұрады. Анда-санда қолдан. Міне, электрический мясорубка деген осы бір лайфхакым сендерге. Ешқандай қиындығы жоқ. Аласыңдар, тарта бересің. Даже бала отырып атты, қызықатты айналдырады. Қалай, дұрыс па? Тіркеліңдер, әлі талайын үйретем.